Ассалаумағалейкім, құрметті көрермендер, арнамыздың кезекті шығарылымы өздеріңізге жол тартуда. Өткен жолғы Цэнгэл сұмыны туралы сізге беймәлім 20 дерегатты видеомыз көп қаралым мен көп лайк жинап, үлкен пікір талас тудырғаннан кейін Цэнгэл сұмыны туралы екінші видеомызды шығаруға тура келді. Сіз видео басталмас бұрын каналымызға лайық басып, тіркеле кетуді ұмытпаңыз. Біз ендеше бастаймыз. Сізге беймәлім Цэнгэл сұмыны. Бірінші дерек. Байбесік аймағындағы ең үлкен күркіреме Цэнгэлде орналасқан. Жалпы биіктігі 15 метрді құрайтын кіші дүрін күркіремесі. Екінші дерек. Цэнгэл сұмынан 4 балуан мемлекеттік дәрежеге қол жеткізген. Мұнда Кертікбайұлы Әбдіғажы 1946 жылы алғаш рет қатынасып, 5 кезеңнен өтіп мемлекеттік лашын атанса, 2002 жылы Одынайұлы Бақыт мемлекеттік қаршыға тағына ие болды. Үшінші дерек. Дүниежүзілік екінші соғысқа сенгілдіктер 2000 жарауат, 100 мың төгірік, мол мөлшерде ішіп жем, жылы киім берген. Дүйсенбайұлы Қопатай 113 жылғы шимит, 3000 төгірік көмек көрсетті. Төртінші дерек. Бүгінгі күні Цэнгэл сұмында 4 мектеп білім беру шарасын жүргізеді. Олар Цэнгэл сұмының жалпы білім беретін бірінші мектебі, жалпы білім беретін руханият мектебі, балықтыгөл бастауыш мектебі, тыба бастауыш мектебі сияқтылар. Бесінші дерек, Цэнгэл сұмыны өте үлкен аумақта ие. Жалпы жер көлемі 6400 шақырым квадратты құрайды. Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, Бруней Палестина мемлекеттерінің жер аумағымен бірдей. Және де Біркен ұлттар ұйымына мүше 30 мемлекеттің жер аумағы Цэнгэл сұмыны жер аумағынан кішкене. Алтыншы дерек. Моңғолия мемлекетіндегі ең үлкен табиғи кешенді қорық Цэнгэл сұмында орналасқан Алтай Бестәңірдің табиғи кешенді қорығы. 7. Иосиф Виссарионович Сталин атындағы Шығыс еңбекшілерінің коммунистік университетін тамамдаған алғашқы 5 қазақтың бірі. Моңғолия тұтынушылар корпоратив орталық қауымдастығы. Мал шаруашылығы және ет бөлімінің бастығы қызметін атқарған Махабыл Оспанұлы. 8. Қарапайым бастауыш мұғалімінен Баян-Өлгей аймағының бірінші орынбасары дәрежесіне жеткен ұстаз Белді Кадыр Қуанған Оспанұлы. 9. Мұңғыл халық революциялық партиясының орталық комиссиясының лекторы, Офсы Баян-Өлгей аймағының кәсіподақ кеңесінің бастығы, геология, тау-кен өндірісі министрінің орынбасары Әдрисаұлы Тегісшіл. 10. Қарапайым инженерден құрылыс министрі техника бөлімінің бастығы, орынбасар министр, министрлер кеңесі жанындағы құрылыс архитектура комиссиясының бірінші орынбасарына дейін сайланған ағамыз Жапарұлы Зуха. 11. Цэнгэл сұмынан 2 дипломат туып шыққан, соның бірі Моңғолия мәдениетіне еңбек сіңірген қайраткер, экономисті, экономика ғылымдарының докторы, профессор, жазушы, Моңғолия парламентіне 2 мәрте сайланған Султан Тәукейұлы. 12. 1980 жылы Моңғолия мемлекеттік университетін экономисті есепші мамандығымен бітірген ағамыз Хасенұлы Дәулетбай. 2000-2004 жылдар аралығында Орқын аймағын басқарған болатын. 13. Мұңғыл халық революциялық партиясының орталық комитетінде нұсқаушы, апта жыл бас кеңесінде бөлім әкімі болып істеген Кірісбайұлы Рәшат. 14. Техника ғылымдарының докторы, Политехника институтында мұғалім, Мұңғыл халық революциялық партиясының орталық комитетінде нұсқаушы, сияқты қызметтер атқарған қатты зат заңы атты ғылыми монографияның авторы Шкалылы Қалтай. 15. Алғашқы аймақ әкімі Бәжігұлы Қабида Цэнгэлімізде дүниеге келген. 16. Қазақстан және Моңғолия композиторлар одағының мүшесі, күйші, сазгер, дирижер, 100-ден астам авторлық және қалған күйлері мен классикалық шығармаларды ұлттық аспаптар оркестріне өңдеп түсірген. Моңғолия еңбек қызыл ту ордені, алтын жұлдыз ордені, еңбек құрметті медалінің иегері Мұсайып Құсайынұлы да Цэнгэлдің киелі топырағында дүние есігін ашқан. Цэнгэл мақтаныштары. Бірінші, алғаш рет әлем бойынша қазақша-моңғолша сөздік кітапты жазған жалғыз ғалым. Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген ғалым. Атақты түрік-моңғол зерттеушісі Базылхан Бұхатұлы. Екінші, Цэнгэлден шыққан жалғыз академик. Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген экономисті. Экономика ғылымдарының докторы, профессор. Моңғолия ғылым академиясының мүшесі. Академик Бәке Ағыппарұлы. Көптеген ғылыми монографиялардың авторы.
Сонымен қатар, Моңғолия мемлекетінің парламентіне екі рет сайланған. Үшінші, энергетикалық реттеу комиссиясының төрағасы. Мемлекеттік ұлы құрылына екі рет сайланған әлмәлік ұлы Тілейхан. Төртінші, Цэнгэл сұмыны жерінде Қаранай, Демек, Бадырақ, Қылбан, Пұшықсары, Бурылбай, Байбазар, Құралай, Кенен, Ұлтарақ, Оралбай, Қопатай деген байлар өткен. Бесінші, 1988 жылы Унгар Республикасы Ғылым Академиясында доцент. 2009 жылы Астана қаласында педагогика ғылымының докторы атағын қорғаған Құрмаулы Оқас. Алтыншы, станцияда қарапайым жөндеушіден мемлекеттік тете құрыл министріне дейін көтерілген. Моңғолия парламентіне екі рет сайланған. Сонымен қатар, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген транспортшы Раздығұлы Сандалхан. Мемлекеттік дәрежеге сыйланған сеңілдіктер. Бірінші, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген қайраткерлер. Ақтан Бабиұлы, Сұлтан Тәукейұлы, Шинаулы Қалсын. Екі, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген құрылысшы. Мұштарұлы Мектеп, Сабырбайұлы Қасым. Үш, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген зоотехникашы Мұқайсұлы Жұмағали. Төрт, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген ұшқыш Дөтейұлы Тәштуән. Бес, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген ұстаздар Сахарияұлы Даржа, Ахметұлы Сайындолда, Яңғылықұлы Шұрып. Алты, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген жолшы Бадырұлы Барнишка. Жеті, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген өнеркәсіп қызметкері Ауытқанұлы Ыстамбұл және Тәукейұлы Халифа. Сегіз, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген транспортшы Раздығұлы Сандалхан. Тоғыз, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген халқошы Қасенұлы Жанқабай. Он, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген спортшы Одынайұлы Бақыт. Он бір, Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген экономисті Мұқайсұлы Зейнелхан, Ағыпарұлы Бәкей, Әуітәліұлы Айфқан. 12. Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген дәрігер Донитұлы Шагдыр. 13. Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген табиғат қорғаушы Қағаұлы Заңку. 14. Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген ғалым Базылхан Бұқатұлы. 15. Моңғолия мемлекетіне еңбек сіңірген тау-кенші Дүдейұлы Жамба және Миягмыр. Цэнгэл сұмыны тарихында астарлы, қатпарлы кезеңдер өте көп. Мәселен, Цэнгэл сұмыны тумалары алты соғыстың жүзін көрді. Атап айтар болсақ, Сүкірбайұлы Дәлелхан, Дөрбетхан, Дәуітбай, Шабан, Шалғынбайлар 1921 жылғы халық төңкерісінің партизандары болған. 1939 жылғы халқын қол соғысында Шабанұлы Аятхан, Ховдайбайұлы Мөкей, Тердікбайұлы Оқан, Смағұлұлы Қалымжандар қатысса, 1939-1945 жылғы дүниежүзілік екінші соғыс. Сонымен қатар, 1945 жылғы Моңғолия-Жапония соғысында Тарбағұлы Қызыл, Сәрсекұлы Жетпісбай, Тынымқанұлы Сапарғали, Қабанұлы Мәсейіт, Батылы Айуш, Мәжінұлы Сапошқа, Қалтайұлы Бітімқан, Себігұлы Жинда, Ибраимұлы Бұқарзада, Шүлтімұлы Зодов, Түмінұлы Доржы, Сахадатұлы Бейсеке, Седіпұлы Жәншіф, Найманұлы Нұрыф, Шонқұрұлы Сонұрыф, Дәмдінұлы Лекшіт, Қайырбайұлы Кәлімбай, Нұрбайұлы Баймолла, Қодарұлы Байтхан, Дүкейұлы Даниярлар қатысқан. Ал Шығыс Түркістанды азат ету соғысына Жанбазарұлы Жәнәбілхан, Шауқарұлы Кәртеңбай, Бажғанұлы Абай, Қаласұлы Асқар, Бәделұлы Мәнтібай, Бұқалдайұлы Зодыш, Рахимаұлы Мүбәрәк, Зардыханұлы Үшкей, Нұғманұлы Хадыш, Шоханайұлы Сахай, Тұмарұлы Зүргдіхан, Замбуұлы Санжет, Дарыұлы Зундуй, Жылбырұлы Сахариялар қатысқан болатын. Құрметті көрермендер, осымен видеомыз аяқталды. Видео ұнаса, лайк басып, арнаға жазыла кетуді ұмытпаңыздар. Құрметті көрермендер, Цэнгэл сұмыны туралы видео түсірудегі басты мақсатымыз Цэнгэл сұмынынан туып шығып, аймақтық, мемлекеттік және әлемдік деңгейде
іс атқарған бабаларымыздың ұлағатты істерін ұлықтау, ұрпаққа дәріптеу және Цэнгэл сұмының көркем жерлерін таныстыру болып табылады. Егер сіз осы екі видеомыздан қандайда бір өзіңізге пайдалы мәлімет алсаңыз, арнамызға лайық басып, жазыла кетуді ұмытпаңыз және қандайда бір негатив пікірлеріңізді арнаның астына қалдыра кетуді ұмытпаңыздар. Егер сіз мәтін оқи алатын болсаңыз, арнамызға келіп мәтін оқып беруге шақырамыз. Құрметті көрермендер, егер осы видео 1000 қаралым, 50 лайық жинайтын болса, байын үлгі аймағының қалай құрылғаны туралы видео салатын боламын. Келесі кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.